Бюджеттің кіріс бөлігі 20 миллиард 831 миллион теңгеге жеткен. Қалада былтыр қазына қаражатына түсім ойдағыдай болды. Қалалық экономика және қаржы бөлімінің басшысы Серік Нәбидің айтуынша, көрсеткіш артығымен орындалды. Бюджетке жоспардан артық түскен қаржы 113,12 миллион теңге. Бұл нысаналы трансферт пен несиелердің кірісін есептемегендегі сома сату арқылы 2 миллиард 198,9 миллион теңге түскен. Сверхпланов бюджет поступило 113,2 миллиона тенге. Салық түсімдері бойынша 18 миллиардтан астам қаржы түссе, салық емес түсімдер санаты бойынша келген қаржы 325,15 миллион теңге. Республикалық бюджеттің трансферттері есебінен білім бөліміне қосымша 81 миллион теңге. Облыстық бюджеттен берілген трансферттер есебінен құрылыс бөліміне 507,19 миллион теңге бөлінді. Қазына қаражатын тиімді игермеген мекеме қалалық білім бөлімі. Мәселен, қаладағы бірнеше балабақша мен мектеп басшылары мемлекеттік сатып алу туралы заңды бұзған. Ақтөбе облысы бойынша ревизиялық комиссия басшысының орынбасары Серік Орынбаев қаржыны игермеген балабақшалар мен мектептер туралы мағлұмат берді. Нөмір 7-ші арман мектепке дейінгі кәсіпорында нақты балалар санының сыйымдылық нормасынан артық болуына қарамастан жолдамаларсыз жалпы саны 98 баланың балабақшаға келіп жүргені анықталып, оның ішінде 2012-2013 жылдар аралығында кәсіпорын кассасына немесе ата-аналар жарнасына арналған есепшотына 25 баланың тамақтануына ата-аналар жарнасынан 100 мың теңге төленбегендіктен осы мақсатқа бюджеттен бөлінген қаражаттардың негізсіз жұмсалғаны анықталды. Тексеру құжаттары Ақтөбе облысының прокуратурасына жолданып, қалалық прокуратураның ұсынысына сәйкес сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес туралы заң негізінде кәсіпорын меңгерушісі Жиенбаева жұмыстан босатылды. Нөмір 39-шы достық мектепке дейінгі ұйымның есепшісі өз міндетін тиісті деңгейде орындамай 2012-2014 жылдары 12,14 миллион теңге бюджет қаражатын өзінің жеке карт-шотына аударған. Бөлінген қаржыны тиісті пайдаланбаған 42 лауазымды тұлға тәртіптік жаза алған, тағы 9 мемлекеттік қызметкер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Өндірілген айыппұл көлемі 1 миллион 926 мың теңге. 42 лауазымды тұлға тәртіптік жазаға және 9 лауазымды тұлға әкімшілік жазаға тартылды. Және оларға 1 миллион 926 мың теңге айыппұл салынды. Жүргізген бақылау шараларының нақты нәтижелері туралы айтсақ, Ақтөбе қаласындағы мектепке дейінгі ұйымдарға бөлінген қаражаттардың пайдалануына, сонымен қатар ата-аналар жарнасының есебінен тамақтандыруды ұйымдастыруды бақылаумен 11 миллиард 316 миллион теңге қамтылды. Сессияда қаралған тағы бір маңызды мәселе қаладағы тұрғын үй құрылысының қарқыны. Былтыр Нұрақтөбе ауданын абаттандыруға 203,16 миллион теңге бөлінген болатын. Инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымды дамытуға бөлінген қаржы 91,19 миллион теңге. Облыстық бюджет трансферттері есебінен берілген қомақты қаржы магистральды жылу құбырларын алмастыруға жұмсалуы тиіс. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.